Міне, сіз алқызыл нұрымен ақбас тау, бұйрабас ормандарды аймалап, кең дүниені шапағатымен шарапаттай масайраған күн шығар сәтте ояндыңыз. Бәлкім, сізді оятқан таң емес, әлгі бір таң бозынан сайраған боз торғай шығар. Мүмкін, жаңа ғана дүркірей суаттан қайтқан марал дүбірі ме екен? Әлде әупілдеген еліктің дауысы шығар. Әлде анау ақ таңдағы ақ толқынын аспанға лақтырған бұқтырма сарыны да, не болмаса арқаңыздан өткен таңғы шықтың шым-шым сызымы. Әйтеуір, дәл осындай шапақты шақта оянғаныңыз үшін табиғат жарықтықты адал жүрегіңізбен алақайсыз да, бір біріне үндесіп ұштасқан мәңгі тәкаппар асқақ Алтайдың алдында бас киіміңізді алып, тағзым етіп, «Ассалаумағалейкум» деп есендесесіз. Сіздің бұл үніңізді Алтайдың жақпар тастары мен құзар шыңдары іліп алып, кезек-кезек жаңғырықтыра қайталайды, қайталайды. Енді сіз аңғарды басына көшіріп, күркіреген бұқтырманың кәусар суына жуынып, қып қызыл боп алжырап жатқан бүлдірген, жоқ болмаса анау таңқурайды таңдайыңызға салып талмаңыз да, оразаңызды ашыңыз. Міне, сіз Алтайдың арайлы таңына шомылып тұрып, мынау дүниеге жаңа келгендей лүпілді жүрек, лыпыған сезіммен «Өмір, не деген тамаша едің!» деп бар даусыңызбен және айқайлайсыз. Сіздің өмірге ғашық екеніңізді анау ұйқысынан жаңа ғана оянған алып таулар жаңғырықтыра тағы да үздік-создық қайталайды. Ал сіз Алтай жазығының жазиралы келбетіне сүйсіне, балқарағай мен шайыр иісі қоса аңқыған таңғы таза ауаны жұтасыз, армансыз жұтасыз. Сіз табиғаттың осыншалық сый сияпатын төге салған мәрттігіне қайран қалып, тау асып байып жатқан күннің ал қызыл нұрына табынасыз да, кілемдей түрленген көк майсаға аунай кетесіз. Күлесіз, бақыттан, шаттықтан күлесіз. Күліп жүріп гүл тересіз. Теріп жүріп: «Айналайын Алтайым, осы құдіретіңнен, осы келбетіңнен, осы гүліңнен, осы жұпарыңнан айырылып қала көрме. Өйткені мен сені сүйемін, өйткені мен сенің перзентіңмін, өйткені жаһанда саған жетер салтанатты жер жоқ», – деп жар салғыңыз келеді.